Елімізде ағзадағы иммун тапшылығы вирусын жұқтырған азаматтарға қажетті деңгейде көмек көрсетілмейді. Мәселен, білім алу, жұмысқа орналасу кезінде көптеген қиындық бар. Одан құтылу үшін үкіметтік деңгейде шешім қабылдануы тиіс. Толығырақ мәселеге үңілген тілшіміз тарқатады. Балаларды айтыбыдан қорғай қорының басшысы Жанетта Жазықбаева бізде аты жаман ауруды жұқтырғандарға тиісті деңгейде көмек көрсетілмейтінін айтады. Оның пайымдауынша біздегі билік тек дәрі-дәрмек берумен шектеледі. Комплексті қолдау, яғни, бияқта психоәлеуметтік, профориентация дейді ғой, ертеңгі күнде жаңағы мамандықты таңдау үшін арнайы жас өспірімдерге бағдарламалар болу керек. Қазіргі таңда ол мемлекеттік тапсырысының аясында ондай бағдарламалар жоқ. Тек Шымкенттің өзінде HIV-ны жұқтырған 281 жас өспірім есепте тұрады. Олардың дені вирусты 2006 жылы аққалаттылардың салғырттығы салдарынан жұқтырған. Бүгінде бәрі аурумен алысып өмір сүріп келеді. Солардың бірін сөзге тарттық. Біреуге айтқын келеді, дұрыс түсінбей ме деп қорқасын. Қазір үйленетін жастамыз ғой, ол кезде де қатты қорқасын. Басынан 2-3 жағдай өтті. Жүріп жүрген қызыма бір рет айтқам, ол айттым, қорқып сөйлеспей қойды. Кейіпкердің айтуынша, өзісінде азаматтардың білім алу, жұмысқа тұруында қиындық көп. Қабілеті жетіп тұрса да жаман аурумен ауыратынын білгенде бәрі теріс айналады дейді. Бұл түсіндірме жұмыстардың дұрыс жүргізілмеуінен дейді маман. Әйтпесе аталған дерттен қоғамға қауіп төнбейді. 14 отбасы құрылды бізде. 16 бала дүниеге келіп отыр. Былтырдың өзінде 2 бала үйленді, тұрмысқа шықты. Бұған да жаңа мемлекет тарапынан арнайы ұсыныс тастап жатырмыз. Соның нәтижесі болып қалатын шығар. Қоғам көзқарасын дұрыстау үшін мемлекеттік деңгейде шешім қабылдануы тиіс. Сонда ғана жағдай реттелуі мүмкін. Әйтпесе аурумен алысып жүрген жандардың қоғамнан қағажу көруі жалғаса бермек. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтинов, Атамекен бизнес арнасы, Шымкент.